Сәлем достар, бүгін біз макароны по-флотски жасаймыз. Тез әрі оңай дайындалатын тағам. Қызып тұрған майға пиязды жақсылап сарғайғанша қуырып аламыз. Және пиязымызбен бірге мен бір шетіне макаронды қатар пісіре беремін. Қайнап тұрған суға макаронымызды салып, тұзын салып, отты басып піскенін күтеміз. Ал әбден сарғайған пияздың үстіне фаршымызды салып қуыра бастаймыз қатты отта. Осы кезде 2 дана чеснокты үккіштен өткізіп, фарш пен пияздың үстіне салып, жақсылап тағы да араластырамыз. Фарш түйіршіктеніп қалмас үшін жақсылап араластыруымыз қажет. Осыдан кейін тұз бұрышын салып, араластырғаннан кейін отын басып, бетін жауып, бұқтырып қоямыз 5 минуттай. Және дәл осы уақыт аралығында макаронымызды пісіп қалу керек 5 минут ішінде. Дайын болған макаронды судан сүзіп аламыз да, пісіп тұрған фарш пен пиязға саламыз, қуырылып тұрған. Макароныңыз қандай түрлі болса да, езіліп кетпей, өз уақытында алуыңыз маңызды. Бұл тағамның әдемі болуына, езіліп кетпеуіне көмегін тигізеді. Өз уақытында алған макаронның тамақтың өте дәмді әрі тартымды болуы сөзсіз. Макарондарды фаршқа араластырамыз. Міне тамағымыз да дайын, тез әрі оңай. Фарштың кез келген түрін пайдалануыңызға болады, бірақ ең дәмдісі сиыр еті дер едім. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.